Павлодар облысын мекендейтін киіктердің саны 5000-ға жетті. Бұл табиғатты қорғау ұйымдарының бірлескен жұмысының нәтижесі. Жануарлардың бұл түрін сақтап қалу бойынша қандай шаралар жүзеге асырылуда? Тілшіміз жалғастырсын. Орман шаруашылығы және жануарлар әлемі комитетінің 2023 жылға дейін ғылыми мақсаттардан басқа киіктерді атуға тыйым салу туралы бұйрығы шығып, мораторий енгізілген еді. Бұл киіктерді заңсыз аулау үшін жауапкершілікті күшейту мақсатында қолға алынды. 2017 года на территории области, как вы все знаете. 2017 жылдан бастап Павлодар облысында Охотзоопром трек бекеті жұмыс жасай. Ол қажетті барлық құрылғылармен, техникамен қамтамасыз етілген. Бекет тиісті органдармен бірлесіп, киіктерді қорғау шараларын жүзеге асырады. 2016 жылы облыста ақбөкендер 10-15-тен топтанып жүрсе, қазір олардың саны бір қатар артқан. Инспекторлар бұл көрсеткішке киіктерді қорғауға бағытталған шаралар арқылы жеттік дейді. Численность айги на данный момент на территории. Павлодар облысында қазіргі таңда киіктердің саны артуда, шамамен 5000 басқа жетті. Қазір төлде уақыты, яғни Баянауыл, Май аудан аумақтарында киіктердің санының артқанын байқауға болады. Айта кетейік, аталмыш дала жануарының еркегін атқан үшін 500 айлық есептік көрсеткіш, ал аналық киікпен төлін аулаған үшін 350 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұл қарастырылған. Облысымызда ақбөкендерді заңсыз аулаудың соңғы жағдайы 2018 жылы тіркелген. Самал Қалиқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.